Армыстар, Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуан Жасанқызы. 2029 жылға дейін Қазақстанда 111 миллион шаршы метр тұрғын үй салынуы керек. Премьер-министр Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен республикалық штаб отырысында мемлекет басшысының осы тапсырмасының орындалу барысы пысықталды. Әзірге Ұлытау, Солтүстік Қазақстан және Атырау облыстары жоспарды орындауда көшке ілесе алмай келеді. 600 мыңнан аса отбасы баспанаға мұқтаж. Үкімет басшысы тұрғын үй және инженерлік инфрақұрылымды іске қосу бойынша биылғы жоспардың түгел әрі уақытылы орындалуын қамтамасыз етуді міндеттеді. Бір ай мерзімде кешенді құрылысты қаржыландыру механизмін іске қосуды тапсырды. Айта кетейін, биыл 15,13 миллион шаршы метр баспананың немесе 143 мыңнан астам пәтердің құрылысын аяқтау жоспарланып отыр. Қабылданып жатқан шараларға қарамастан, кейбір өңірде бірқатар жүйелі проблема әлі күнге дейін шешімін таппай келеді. Инфрақұрылым, ең қажетті игіліктер мен қызметтерге қол жеткізу мәселелері бар. Елді мекендерге арналған өңірлік стандарттар әзірленгені белгілі. Олардың орындалу жайында ұлттық экономика министрі Әлібек Қуандыров бүгін мәжілістегі үкімет сағатында баяндады. Дәл қазір осы отырыста менің әріптесім Рухани Асқар бізбен байланысқа шыққалы тұр. Рухани, қайырлы күн. Жиында қандай ұсыныс пікірлер айтылды? Қайырлы күн, қуаныш. Я үкімет сағаты дәл қазір жалғасып жатыр. Ұсыныстан гөрі сын көбірек айтылды десем болады. Мәжіліс отырысты бастаған мәжіліс төрағасының орынбасары Альберт Рау бүгінде қалалар мен ауылдардың өмір сүру сапасы арасындағы алшақтық басым екенін айтты. Бүгінге дейін мәселесі шешілмей отырған мәселелер әлі күнге дейін жалғасып жатқанын сынап өтті және ауыл халқының өмір сапасын қаламен бірдей ету, тең ету осы мемлекеттік органдар мен жергілікті атқарушы органдардың міндетінің басты бірден біріне айналуы тиіс деген пікірін білдірді. Жалпы елді мекендерге арналған өңірлік стандарттар жүйесіне бұл тірек ауылдардан бастап республикалық маңыз бар қалаларға дейін елді мекендерді көлік қатынасы, білім беру, денсаулық сақтау нысандары, мәдени, спорттық нысандар, сондай ақ іскерлік, өндірістік, цифрлық инфрақұрылым осының барлығымен қамтудың стандарттарын көздейді. Бұл мақсат елді мекендердің типіне байланысты. Яғни қала болсын, ауыл болсын, шағын елді мекен болсын, бұл халықтың және санына да байланысты көрсетілетін қызметтерді халыққа қолжетімді ету. Бұл стандарт бойынша негізінде ең төменгі деңгей анықталған, мәселен, нақты қай ауылда, қай елді мекенде қанша нысан инфрақұрылым жүйесі болу керек деген нақты бекітілген талаптар. Ал былтырғы жылдың қорытындысы бойынша осы талаптардың орындалуы, мысалы, өңірлік стандарттар жүйесінің көрсеткіштеріне қол жеткізілуі орташа деңгейде 55,7% құраған екен. Қалалар бойынша 87%, ал ауылдар бойынша 55,3%. Яғни бұл қала мен ауыл арасындағы өмір сүру сапасының алшақтығы бар екеніне бірден бір дәлел. Ұлттық экономика министрі жыл сайын өңірлерде осы минималды стандарттар жүйесінің қамтылуына байланысты мониторинг жүргізіліп келе жатқанын айтып өтті және көрсетілетін қызметтерді мен қамтамасыз етілуге мән беріліп жұмыстар атқарылып жатқанын баяндап өтті. Сондай ақ Әлібек Қуантыров өңірлік стандарттар жүйесінің көрсеткіштерін жақсарту бойынша да жұмыстар атқарылады деді. Яғни бұл сандық деректер негізінде ұлттық статистика бюросының негізінде ресми мәліметтер негізінде құрылуы тиіс дегенде өзінің ұсынысын айтып өтті. Сондай ақ депутаттардың сауалдарына тоқталайын. Мәселен, Нұртай Сабильянов бүгінде қаржыландыру жүйесінде олқылықтар бар, жүйелілік жоқ деді. Яғни ауылдарда, клубтарда, мәдени ошақтарды салу кезінде нысандарды салуға бөлінген қаражаттың болуына қарамастан, ол нысандарға әлі тұрғындар қол жеткізе алмай отырған қаржы бөлінуіне қарамастан, ол нысандарға қол жеткізе алмай отырған мысалдар бар деді. Сондай ақ депутат орталық және жергілікті атқарушы органдардың жұмысының үйлестірілуін төмен деңгейде екенде атап өтті. Әр сала бойынша, яғни санмен қатар сапаға да көңіл бөлу керек деген өзінің осындай сауалын жолдады. Ал ұлттық экономика министрлігі әкімдіктермен бірлесе биыл 730 ауылда 1,5 мың жобаны іске асырмақ. Бұл мақсатта бюджеттен 143 миллиард теңге бөлініп отырғанда Әлібек Қуантыров айтып өтті.
Ал жыл басындағы дерек бойынша біздің республикада 6293 ауыл бар, онда ел халқының 38,2% тұрады, яғни 7,8 миллион халық бүгінде ауылды елді мекендерді тұрып жатыр. Ал мамандардың айту бойынша 2011 жылдан бері елімізде ауылдың халқының саны айтарлықтай өспеген, яғни бұл ауылдарда туу көрсеткіші жоғары болуына қарамастан қалаларға халықтың қалаларға ағыны әлі де байқалып отырғанын білдіреді делінген мәлімет. Ал үкімет сағаты дәл қазір депутаттардың сұрақтарымен жалғасып жатыр. Ол интернетпен қамту, шағын мектептер мәселесі, денсаулық сақтау нысандары нағатысты сұрақтар әлі де жалғасып жатыр. Рухани, ақпаратыңызға рахмет. Қаныш, менде әзірге ақпарат осы. Рахмет, Рухани. Айта кетейік, тікелей байланыста әріптесім Рухани Асқар болды. Каирде Бибарыс Султан мешіті ашылды. Даңқты билеушінің 800 жылдығына орай ұйымдастырылған салтанатқа ата жұрттан сенат төрағасы Мәулен Ашымбаев барды. Жиынға Әли Асқардың жоғарғы имамы Шейх Ахмет Әл-Тайеп пен дін өкілдері қатысты. Қазақстан президентінің жарлығымен Әли Асқардың жоғарғы имамы Шейх Ахмет Әл-Тайеп бірінші дәрежелі достық орденімен және Мысыр парламент сенатының төрағасы Әбдел Уахап Әбдел Разик екінші дәрежелі достық орденімен марапатталды. Мысырдан тілшіміз тарқатады. Мына біз жүрген Султан Әз-Захир Бейбарыс мешіті Каирдің ескі аудандарының бірінде орналасқан. 13-ші ғасырда бой көтерген діни орын Султан Бейбарыстың әмірімен салынған. Осман империясы кезінде мешіт қару-жарақ қоймасы болды, ал француз шапқыншылығынан кейін әскери форт қызметін атқарды. Біздің заманымызға дейін архитектуралық нысанның біраз бөлігі қираған, ал 1960 жылы басталған реставрациялау жұмыстары жарты ғасырға жуық уақытқа созылды. Қос елге ортақ тарихи мәдени мұраны қалпына келтіру жұмыстарына Қазақстан да атсалысты. Бейбарыс Султанның есімі жаһан тарихында дана әрі әділ билеуші, ұлы қолбасшы ретінде белгілі. Бейбарыстың 800 жылдығы қазақ халқы мен мысырлықтар үшін мәні терең, маңызы зор оқиға. Реконструкциядан кейінгі мешіттің ресми ашылуына сенат төрағасы бастаған қазақстандық делегация арнайы келді. Бейбарыс көптеген мұра қалдырған ғой, ескерткіші осы құрылыс саласында. Соның ішінде ең ірісі осы мешіт болып табылады. Сондықтан бүгін қуанышты жағдай, екі елдің бірлескен күштерінің арқасында осы мешіт қайта қалпына келтірілді. Жаңалық деп отырсыз ғой, осы жерде екі тақта ілулі тұр. Біреуі михрабта ілулі тұр, біреуі осы кіреберісте ілулі тұр. Сол екі тақтада Сұлтан Бейбарыстың аты Бейбарыс емес, Бейбарыс екендігін көрсететін жазулы жазбалар бар. Соны мен қуанышпен айта аламын, соны туралы бөлісе аламын. Себебі Бейбарыс, Бейбарыс болып атанып кетуі дұрыс оқылмау салдарынан болған. Жалпы екі халықтың байланысы тереңнен тамыр тартады. Соның бір бастауында Мысыр шежіресіндегі мәмлүктер кезеңі тұрғаны белгілі. Оның ішінде Бейбарыс Султанның есімі ерекше аталады. Сапар барысында Мәулен Әшімбаев Мысыр парламенті сенатының төрағасы Әбдел Уахап Әбдел Разекпен де кездесті. Жиында қос ел арасындағы ынтымақтастықты дамыту мәселелері талқыланды. Бүгінгі шараға қатысушыларға Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жылы лебізін және көне мешіттің ашылуына байланысты құттықтауын жеткізуге рұқсат етіңіздер. Біздің еліміз осы мерейтойды жоғары деңгейде атап өтуге баса мән беріп отыр. Мерейлі дата аясында 600-ден астам іс-шара ұйымдастырылады. Оның бір бөлігі осы Мысыр жерінде өткізіліп жатыр. Бүгін күрделі жөндеуден кейін қайта ашылып отырған Султан Әз-Захир Бейбарыс мешіті. Бейбарыс Султан мешіті Мысыр мен Қазақстан үшін ғана емес, тұтас ислам әлемі үшін құнды жәдігер болып саналады. Сондықтан оны қайта қалпына келтіру әлемдік тарих пен мәдениет үшін маңызды оқиға. Мәулен Әшімбаев Әли Асқардың жоғарғы имамы Шейх Ахмет Әт-Тайеппен екі жақта кездесу өткізді. Онда тараптар конфессияаралық диалогты дамытудың маңызды мәселелерін талқылады. Мысыр Қазақстанның ислам әлеміндегі маңызды және сенімді серіктестерінің бірі. Алдағы уақытта біздің ел көп жақты байланысты одан әрі дамытуға мүдделі, деді сенат төрағасы. Осы жолда қос тарап парламентаралық байланысты нығайтпақ. Ғазиза Мұхамеджанова, Артур Горшняков, хабар 24, Египет, Каир.
Атыраулықтарды экология мәселесі алаңдатады. Сәуір айының басында Қоқаны қабатын сасық иіс тұрғындарды әбден әбігерге салған. Осыған қатысты бейбіт митинг өтіп, үкіметке тиісті талаптар жеткізілген. Бірақ проблема әлі күнге дейін жөнді шешім таппай келеді. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз жалғастырады. Бұл мәселе бас ауруына айналғалы қашан. Қала іргесіндегі өндірістік кәсіпорындардан келетін зиян көп. Теңіздің тартылуынан ауа сапасына нашарлады. Тұрғындар апаттың алдын алып мәселені дереу шешсе екен дейді. Атырау облыс аймағының тұрғындарына қазірден бастап аудандық коэффициент төлену керек. Өтемақысы ретінде халықтың әбден қырылып болғаннан кейін барып болашақта бірдеңе беріледі деп емес, қазір төлену керек. Әуелден енді мәз емес қой. Өндірістік өңір болғаннан кейін ауаның ластануы дейтін мәселелер жиі кездеседі. Оның үстіне қазір мына теңіздің тартылуы салдарынан сортаң топырақтардың ауаға таралуы жиі кездесіп тұрады. Қаладағы зауыттар бар, оның ар жағында қамыс өртенсе өздеріңіз де білесіздер, түтін одан қалды. Қаланы қоршай тұрған қоқыс алаңдары, қоқыс полигондары. Ел экономикасының өркендеуіне елеулі үлес қосып отырған өңірдің тұрғындарын мазалайтын мәселе парламент қабырғасында да көтерілді. Жыл сайын өңірде экологиялық аурулар белең алып, мүмкіндігі шектеулі туа бітті науқас балалар саны артып отыр. Ашынған атыраулықтар бейбіт митингке шығып, облыстағы жер қойнауын пайдаланушылар мен үкіметке нақты талаптарын қойды. Үкімет жауапты министрліктермен бірлесіп, Атырау облысын экологиялық дағдарыс аймағы деп танып, экологиялық коэффициент, жеңілдіктер мен өтемақылар төлеу жүйесін енгізу қажет. Үкімет басшысының орынбасары Роман Склярдың жауабында Атырау өңірін төтенше экологиялық жағдай аймағы деп тану үшін арнайы комиссия құрылатыны айтылған. Қазгидрометтің мәліметінше биыл ауаның күкірт сутегімен ластануы бойынша 93 жағдай тіркеліпті. Оның 61-і облыс орталығында. Ал былтыр экология департаменті 241 заң бұзушылықты анықтады. 230 әкімшілік іс қозғалып, 306 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Бізде негізгі ластаушылар ол сарқынды су алаңдары, квадрат және сасықсай, одан кейін әміз, одан кейін солтүстік өнеркәсіптік аймақ, қазандықтар, одан бөлек енді теңіздің қайраңынан шыққан шаң, одан бөлек қамыс өрті секілді осындай қала халқының Атыраудан көшуіне қарай ойландыратын өкінішке орай мазалағыштар бар. Облыста соңғы уақытта туу көрсеткіші 10%-ке төмендеді. Қан айналым жүйесі бойынша сырқаттану 10,1%-ға өскен. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайлардың экологияға қатысы барын не жоғын анықтай алмай отыр. Ол үшін ғылыми зерттеу қажет. Асланбек Шығыр, Роман Тайматенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Банктер экономикаға көбірек несие бере бастады. Банктермен қатар микроқаржылық қызметті жүзеге асыратын ұйымдарда несиені ұлғайтқан. Осы және өзге де экономика және қаржы саласындағы жаңалықтар Бақыт Баға майдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Банктер экономикаға несие беруді көбейтті. Сәуірде берілген кредиттер көлемі наурызға қарағанда 2,5%-ға ұлғайып, 23,7 триллион теңгеге жеткен. Оның ішінде жеке кәсіпкерлерді қоса алғанда бизнес субъектілеріне берілген несиелер жиынтығы 3,4%-ға өсіп, 9,9 триллион теңгені құрады. Ал шағын және орта бизнес өкілдеріне берілген қарыз 5,1%-ға артқан. Ірі бизнеске берілген қарыздарда 0,5% өсім бар. Жеке тұлғаларға берілген тұтынушылық қарыздар 2,1%-ға ұлғайған. Оның жалпы көлемі қазір 14,9 триллион теңге. Ол негізінен тұтынушылық қарыздар мен ипотеканың көбеюінен болып отыр. Несиені банктермен бірге микроқаржылық қызметті жүзеге асыратын ұйымдар да ұлғайтқан. Оның көлемі 1-90-да 4,2%-ға артып, 2,2 триллион теңгеге жеткен. Ондағы заңды тұлғаларға берілген қарызда 1,2%-ға көбейіп отыр. Жеке тұлғаларға берілген қарыз 4,6%-ға, ал жеке кәсіпкерлерге берілген несие 12,1%-ға артқан. Жалпы әуелгі 3 айда микроқаржы ұйымдарының несие портфелінің жақсарғаны байқалады. Ондағы мерзімі 90 күннен асқан қарыздар үлесі жыл басындағы 3,6% болса, 3 айдан соң 3,2% құрап отыр. Ал жеке тұлғалар берешектері бойынша ол 6,2%-дан 4,6%-ға кеміген.
Елімізде қаржы ұйымдарының үстінен шағым аз түсетін болған. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің мәліметінше сәуірдегі өтініш саны наурызға қарағанда 29,4%-ға кем. Айталық аталған агенттік сәуірде жеке және заңды тұлғалардың 4982 өтініш қараған. Олар банктер, микроқаржы ұйымдары, коллекторлық агенттіктер, сондай-ақ сақтандыру және бағалы қағаз нарығы субъектілерінің қызметіне байланысты. Өтініштердің ең көбі, яғни 57% банктерге қатысты. Одан бөлек микроқаржы ұйымдарының қызметіне байланысты да өтініш көп түскен. Ал агентті қадағалау мен жазбаша ұйғарымдардан бөлек 12 миллион теңгеге әкімшілік шара қолданған. Сақтандыру ұйымдары да өз активтерін арттырды. Сәуірде көрсеткіш 3%-ға ұлғайып 2,3 триллион теңгеге жетті. Бұл жыл басынан бергі 9,7%-ға өсті деген сөз. Ол негізінен сақтандыру қызметіндегі кірістердің өсуінен болып отыр. Оның ішінде ең үлкен үлесін бағалы қағаздар алады. Ол 70%-дан асады. Одан соң банктердегі ақшалай қаражат пен салымдарды дебиторлық берешекті сақтандыру көлемі әлдеқайда төмен. Ол шамамен 5-6% аралығында. Ал сақтандыру ұйымдарының міндеттемелері сәуірде 3,5%-ға ұлғайып 1,4 триллион теңгеге жетіп отыр. Баласының болашағын ойлаған кей ата-ана ерте бастан банкте депозит ашып қояды. Ал Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры кәмілетке толмағандардың салымдарын оқыс жайттардан қорғай ма? Бізге бұл жайында қор өкілдері айтып береді. Кепілдік берілетін қаражат көлемі бұл дәл ересектер үшін ашылған депозиттердегідей. Яғни егер балаға ашылған депозит теңгедегі мерзімді депозит болатын болса, кепілдік көлемі 10 миллион теңгені құрайды. Ал егер жинақ депозиті болатын болса, 20 миллион теңгені. Ал егер шетел валютасында балаға ашылған болса, онда 5 миллион теңгені құрайды. Айта кетерлігі, банк лицензиясынан айырылған жағдайда да балаларға ашылған депозиттерге кепілді өтемақы төленеді. Тек оның сомасы максималды кепілді көлемінен аспайды. Айталық, егер салымшының бір банкте бірнеше депозиті болса, онда бүкіл өтемақы көлемі тек 20 миллион теңгеге есептеледі. Бұл жағдайда әрбір салым түрі бойынша шекті кепілдік мөлшері ескеріледі. Сондай-ақ тағы бір қағидаға да назар аударған жөн. Кепілдік лимиттері бір банкте бір салымшыға ғана қолданылады. Яғни максималды кепілдік құны ата-анаға бөлек, балаға бөлек есептеледі. Әлемдік IT компанияларда қызметкерлерін қысқарту белең алды. Жыл басынан бері 718 технологиялық компания 200 мыңнан астам адамын жұмыстан шығарған. Салада жұмыстан айырылғандар қатары ай сайын ұлғайып келеді. Мәселен, қаңтардың ортасынан бері көрсеткіш 8 еседен асып кеткен. Соның ішінде өткен аптада Alibaba бұлтты технологиялар бөлімін 7%-ға қысқартса, Meta биыл жұмыстан шығарудың 3-ші толқынын бастады. Қолда бар статистикаға қарасақ, осы жылдың қорытындысы бойынша тех сектордағы қысқартулар саны былтырғы көрсеткіштен едәуір асып түседі деген болжамды меңзейді. Ал өткен жылы 1024 IT компания 154 мыңнан аса қызметкерін қысқартқан еді. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Қазақстандықтардың көбі электрлі самокаттарын сатып жатыр. Сарапшылардың сөзінше, биыл сәуір мен мамыр аралығында жеңіл көлік құралдарының дүкендегі саудасы 23%-ға төмендеген. Жаппай сатылымға не себеп? Ол жөнінде тілші материалында. Шамамен 2 апта бұрын мәжіліс электросамокаттардың қозғалысын реттейтін жаңа тәртіпті қабылдады. Енді жаңашылдықты сенат мақұлдаса, тротуарлар арқылы самокат иелері 6 км сағат жылдамдықпен ғана жүре алатын болады. Ал көлік ағынымен ілесу үшін арнайы шлеммен жарық шағылыстыратын киім кию міндеттеледі. Тағы жүргізуші куәлігі де болу талап етіледі. Желмен жарса жүйткейтін самокатшыларды тәртіпке келтіретін жаңашылдық түрткі болды ма белгісіз, әйтеуір сарапшылар онлайн жарнама сервистерінде осы көлік түрінің сатылымы көбейгенін аңғарған. Тауар құнында 5%-ға қымбаттапты. Су жаңа электросамокаттың орташа бағасы 140 мың теңге тұрады. Қолдан алсаңыз 30 мыңға арзан шығады. Бірақ тауарға деген сұраныс төмен дейді сарапшылар. Бұл құбылысты мамандар тәртіпті қатаңдатумен байланыстырып отыр. Бұның басты себебі жаңа заң жобасы деп есептеймін. Себебі көптеген адамдар электр самокаттарға қатысты жаңалықты бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінен оқып алып, жаңашылдық күшіне енді деп ойлауда. Сондықтан олар бұл көлік түрін пайдаланудың тиімділігі жоқ деген пікір қалыптастырған.
Ал каршерингтік компанияның негізін қалаушы Мейрамбек Әбілқасов бұған жаңа заң жобасының түк қатысы жоқ деген пікірде. Оның айтуынша, халық жалғалу әдетіне көше бастаған. Әрбіріміздің бала кезімізде велосипеді күшті әрі әдемі көршіміз болатын. Барлығымыз соны кезектесіп тебетінедік. Қазіргі каршерингте дәл сол секілді. Өйткені қазір сіз 300-400 долларға бір өзіңіз ғана міну үшін электросамокат аласыз. Оны әрдайым қуаттап отыруға жет. Сақтайтын орын керек. Сынып қалса, жөндеуге қосымша ақша қажет. Ал уақытша жалғалатын болсаңыз, бұның барлығына бас қатырмайтын боласыз. Қазір электросамокаттар нарығында әрі 4 компания жұмыс істейді. Енді бұл бизнес жаңа тәртіпке бағынама деген орынды сұрақ туындайды. По моему мнению, данный закон... Менің ойымша бұл заң осы көлік түрін пайдалануға тыйым салуға бағытталған. Жаңа тәртіптің салдарынан бизнес біраз зардап шегеді. Ал шерингке келер болсақ, бұл нарық Қазақстанда жабылады деп ойлаймын. Себебі 1000-нан астам адам жұмыссыз қалады. Яғни осы самокаттарды пайдаланатын курьерлер арзан көліктен қағылады. Сондықтан Сенат бұл заң жобасын мұқият зерттеп, ешкім зардап шекпейтіндей шешім қабылдауы тиіс. Айта кеткен жөн, қазір парламент қабырғасында жылдамдығы сағатына 50 километрден асатын электросамокаттарды елге әкелуге тыйым салу мен шектеу жаға қарастырылуда. Демек, бұл нарықта алдағы уақытта түбегейлі өзгерістер болады. Риат Шоди, Хабар 24. Таразда жыл басынан бері 700 тұрғынды ит қапқан, оның 250-ге жуығы кәмелет жасына толмаған бала. Мәселені ушықтырмау үшін ветеринариялық станция қызметкерлері 5000-нан аса бұралқы итті аулаған. Бірақ қалада жануарларды уақытша ұстауға арналған арнайы орын жетіспейді. Тараптардың мәселесін Мерей Байет тыңдады. Жанна Мамашева 10 жылдан бері жануарларды қорғаумен айналысады. Белсендінің айтуынша ветеринариялық басқарма қазір қаңғыған иттердің көзін жоюды ғана біледі. Заңында алдымен уақытша ұстау орнына апарып екпе егу керек. Сосын 20 күн күтеді. Індеті бар екені анықталса немесе иесі табылмаса ғана көзі жойылуы тиіс дейді. Ветеринария басқармасы иттерді уже 10 жылдан астам өлтіріп келеді. Ал мәселе шешілмейді ғой. Только ақша кетіп атыр. Значит, басқа жолдарын қарастыру керек. Даладағы иттерді стерилизациямен кастрацияға не қылу керекті, ол көбеймес үшін бір, екіншіден жаңағы агрессивтіктен пайда болмайды. Жануарларды қорғау жөніндегі заң жобасында олқылықтың бар екені мәжілісте де айтылды, яғни заңнамаға өзгеріс енгізу керек дейді депутаттар. Ал эпидемиологтардың мәліметінше 2022 жылы қалада 1800 тұрғынды ит қапса, биылғы 4 айда олардың саны 700-ге жеткен. Жалпы бұл бағыттағы жұмыстарға республика бойынша бюджеттен 2,6 миллиард теңге бөлінді. Үкімет заңды сапалы іске асырып, оның ішінде заңға өзгерістер енгізу жөніндегі жұмыс күшейтетін болады деді. Заңға өзгерістер енгізу керек екен. Біз министрлікпен біріккен отырысымызда айттық. Қазір парламентарий министрмен бірге бұны жасақтайтын боламыз, жөндеуге тырысатын боламыз. Бірақ жануарлардың барлығын, жабайы жануарлардың барлығында қырып салсын деп отырғанымыз жоқ. Бірақ оларға жауапкершілікпен қараймыз дедік па? Демек, тиісті панажай салу керек, вакцинация салу керек. Ал аймақтағы ветеринария қызметкерлері аз құраммен жұмыс істеуге мәжбүрміз дейді. Мәселен, Тараздағы станцияда ит аулаумен 4 ақ қызметкер айналысады. Екі бригада жыл басынан бері 5600 ит аулаған. 109 несінен жылдың басынан бастап 2200 өтініш түсіп тұр. Одан басқа е өтініштен түседі және мекемелерден жазбаша хаттар түседі. Бұл енді 109-мен түскен өтініштердің көбісі, мысалы, өлексейлер болса, үйте агрессивный болса, жеген нападение бірденгелер болатын болса, олар бір күндік бізге немен беріледі, срочнемен. Бірадяшіне иттер 3 күн уақыт беріледі бізге. Мамандар иттің үйірмен шапқаны немесе бұралқының адам қапқаны туралы ақпарат алса бірден көзін жояды. Себебі заңнамаға сай қалада қаңғыбас итті апаратын арнайы орын жоқ. Қала әкімдігі 60 орынға арналған жалғыз ғимаратты жалғалып отыр. Оның өзінде қазір 140 бұралқы бар. Сондықтан заңнамаға қарамастан ұсталған 4000 ит бірден залалсыздандырылып, биотермиялық шұңқырға тасталған. Қосымша қазір қалалық бюджеттен 19 миллион теңге бөлінген, уақытша ұстау орны 50 итке арналған. Енді уақытша ұстау орны бұндай біз осы қаланың 4 бұрышынан саламыз деп жоспарлағанбыз. Бұны салып, тиімділігін тағы да зерттеп көреміз, соған байланысты ары қарай тиісті шаралар қабылдаймыз. Қомақты қаржы бөліп, ит аулаушы қызметкерлер санын арттырмай, мәселе шешілмек емес. Жергілікті билік әзірге жауаптыларға көмек ретінде арнайы торлар жасатқан. Темір қақпандар 11 округтегі мектеп маңдарына қойылды. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24. ОПЕК плюс елдері мұнай өндіру көлемін шектеуді келесі жылдың соңына дейін жалғастыруға келісті. Шара нарықта қара алтын бағасы құлдырамас үшін қолға алынып отыр. Шешімге сай, биыл жыл соңына дейін ұйым мемлекеттері
мұнай өндіруді тәулетіне 2 миллион баррельге дейін қысқартпақ. Ал ендігі жылдан бастап бұл көрсеткіш 1,14 баррельге азаяды. Яғни 2024 жылдың соңына қарай ОПЕК плюс елдері күн сайын өндіретін қара алтын көлемін 40,14 миллион баррельге дейін түсірмекші. Швецияда НАТО-ға қарсы ереуіл өтті. Жүздеген адам Стокгольм көшелеріне шығып, халықаралық ұйымға мүше болуға қарсылық білдірді. Халық НАТО бізге керек емес деп ұрандатып, түрлі жазбалары бар плакаттар ұстап шықты. Соңғы деректерге қарағанда ереуілге 500-ге жуық адам қатысқан. Жыл басында Стокгольмде Швецияның альянсқа кіруіне қарсылық ретінде қоғам белсендісі қасиетті Құранды өртеген. Бұл әрекет осылайша Режеп Тайып Ердоғанның және барша мұсылман қауымның ашуын туғызған. Содан елдің солтүстік атлантикалық келісім ұйымына кіруі кейінге қалған. Енді шведтер ұйымдастырылған ереуілдер түріктердің тағы ашуын туғызып, халықаралық ұйымға кіру мәселесі тежелет деп сенеді. НАТО жақын арада Швецияны мүшелікке алғысы келеді, бірақ Түркия мен Венгрия бұл қадамды мақұлдамай отыр. Маған НАТО ұнамайды, біз соғысқанды ұнатпаймыз. Біз бұл НАТО-ға мүлдем сенбейміз. Бір соғыс болатын сияқты, үрей басым. НАТО көп елде соғыс ашуға үлес қосқан. Бізге мұндай ұйым керек емес. Польшада да жағдай тұрақсыз. Варшавада оппозиция өкілдері ұйымдастырған наразылық акциясына 500,000-ға жуық адам қатысты. Халық билікке қарсылық білдірді. Азаматтар қазіргі үкіметке наразы екенін және оппозицияны қолдайтынын жеткізді. Бұл ереуіл 1989 жылы Польшадағы социалистік режимнің құлдырауына әкелген алғашқы демократиялық сайлаудың 34 жылдығына орай ұйымдастырылған. Наразылық шарасын Европалық кеңестің бұрынғы төрағасы Дональд Туск бастады. Поляк оппозициясы осылайша күзде өтетін сайлау қарсаңында өз жақтастарының санын көбейтуді көздейді. Венесуэланың оңтүстігінде шахта құлады. Апат кезінде кем дегенде 12 адам көз жұмған. Елдегі су тасқыны салдарынан кен орны опырылып түскен. Құтқарушылар 112 адамды аман алып шықты. Шахта Ориноко өңірінде Боливар штатында орналасқан. Мұнда толассыз жауған нөсер соңғы тасқынға ұласып, ондаған үй мен білім ордалары су астында қалып отыр. Құқық қорғаушылар бұрын бұл аймақтың қауіпті екенін бірнеше мәрте ескерткен екен. Канаданың Британиялық Колумбия провинциясында орман өрті басылар емес. Аймақта соңғы бір тәулікте тағы 11 жерден өрт шықты. Бұған дейін өңірде 56 алқап лаулап жанып жатқан еді. Табиғат апатына байланысты мыңдаған адам үйлерін тастап қауіпсіз жерге көшкен. Ағаштардың тез өртенуіне күннің ыстық болуы себептейді. Әлемде табиғи апат жиілеп барады. Бір елде су тасыса, басқа жерде дауыл соғып, дүйім жұрттың дегбірін қашырып жатыр. Жер жүзінің түкпір-түкпірінде тіркелген алапат оқиғалар жайлы келесі материалда. Вьетнамдағы аптаптың беті қайтар емес, күн май еретінде күйіп тұр. Шыжығаны сонша жан шыдатпайды, сынап бағанасы 44 градустан асады. Жұрт ыстықтан қорғанудың амалымен әлек, көбі желдеткіш қосып үйден шықпауды жөн санаған, бірақ бұл энергия жүйесіне үлкен салмақ болып тұр. Сондықтан электр қуаты өшіріліп жатыр, өйткені мұндай жүктемеге елдегі энергетика кешендері шыдас бермеуі мүмкін. Күннің ысуы қазір метро жұмысына да кері әсерін тигізіп жатыр. Осыған байланысты Ташкентте пойыз қозғалысының жылдамдығы төмендетілмек. Қауіпсіздік ережелеріне сәйкес рельстердің температурасы 45 градустан асқанда жылдамдық уақытша шектеледі. Бүгінде жер астындағы шойын жолдың кей бөліктерінде температура 77 градусқа дейін жетеді. Ирак астанасы құмды дауылдың астында қалды. Бағдат бірнеше сағатқа қара түнекке батып көшелерін құм басты. Тұрғындар сыртқа шыға алмай үйлерінде қалуға мәжбүр. Бетпердесіз шығу мүмкін емес. Айта өтейін, құмды дауыл Ирак тұрғындары үшін үйреншікті құбылыс, бірақ кейінгі уақытта ол жиілеп кеткен. Осыған қатысты мамандар қатты алаңдаушылық білдіріп отыр, өйткені елде жауын шашын азайып кеткен. Ал Жапонияның Аити префектурасында толассыз жаңбыр жауып жолдарды су шайып кетті. Нөсер демалыс күндері тоқтамай жауған. Соның кесірінен өңірде көлік қозғалысы іркілді. Пойыз қатынасы уақытша тоқтап, 7000 үйде жарық жоқ. Қазір апат аймағында қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Естеріңізде болса, бірнеше күн бұрын ғана Жапонияда Мавар тайфуны соққан еді. Сөйтіп 7 префектурада қауіптің 4-ші деңгейі жарияланды. 300 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бір адам қайтыс болып, екеуі із-түссіз жоғалып кетті.
Мысырда Қазақстанның мәдениет күндері өтіп жатыр. Осыған орай Каирде отандық өнерпаздардың қатысуымен гала-концерт ұйымдастырылды. Бұдан бөлек Бейбарыс Сұлтанның 800 жылдығына орай үлкен халықаралық конференция болды. Шарада даңқты қолбасшы туралы кітап көпшілік назарына ұсынылды. Жаугершілік заманда бала күнінде Қыпшақ даласында тұтқынға алынып, жат жерде құлдықтан билікке дейін көтерілген тарихи тұлға Бейбарыс Сұлтан туралы дерек көп. Каирдегі конференция осы бағытта зерттеу жүргізген ғалымдарды бір алаңға тоғыстырды. Біздің халықтарымыздың байланысы тек 30 жылдың аясымен шектелмейді. Әсіресе тарихи мәдени байланыстарымыздың тамыры тереңде жатыр. Бейбарыс Сұлтанның тұлғасы соның жарқын дәлелі. Ол қазақ даласында туып өсіп, араб жерінде тұлға ретінде қалыптасып, айтулы басшыға айналды. Бейбарыс секілді тұлға нөмірі тарих ғылымы үшін өте маңызды екені сөзсіз. Шарада Сирия, Мысыр, Израиль, Палестина және басқа да елдерден Бейбарыс Сұлтанға қатысты жазбалар жинақталған кітаптың тұсаукесері болды. Европалық қалымдар шығарған Бейбарыс, араб және түрік сұлтаны деген үлкен кітаптың тұсаукесері өтеді. Жалпы бұл конференция Бейбарыстануға қосылған үлкен үлес деп ойлаймыз. Болашақта Бейбарыс және мәмлік мұрасына қатысты энциклопедия шығару, осындағы барлық жазбаларды жинақтау, оларды түрлі тілдерде шығару ойымызда бар. Бейбарыс Сұлтанға қатысты тарихшылар тың деректер келтірді. Ислам әлемі туралы 150 кітап жазған ливандық профессор Мысыр билеушісінің шайқас кезінде ерекше тактика қолданғанын айтады. Сұлтан Бейбарыс Мысырдағы жасырын жолдарды жақсы білген. Мәселен, Мысыр жерін кірешшілерден азат еткенде сол жасырын жолдарды пайдаланған. Олардың бекіністерін бұзып кіріп, тікелей шабуылға көшкеннен көрі, жергілікті жердің ыңғайына жүгінген. Ол бірнеше шайқасты солай жеңген. Мысырмен мәдени байланыс та нығайып келеді. Араб республикасындағы Қазақстанның мәдени күндері аясында Каир опера театрында біздің әртістер өнер көрсетті. ...2016 жылы осы Каирдің төрінде өзіміздің Абай, ұлы Абайымыздың ескерші ашылды. Бір қатар үкімет аралық комиссия жұмыс жасаватыр. Сондықтан да биылдың өзінде елордамыздың төрінде Астана қаласында осы мамлюктердің уақыты, осы ислам мәдениетінің, өркениетінің көрмесі өтеді деген жоспар құрылды. Сонымен қатар биыл қарашада Египеттің үкімет мүшелері Қазақстанға келеді. Тараптар мәдениет, спорт, туризм салаларын бірлесіп дамыту жоспарын талқылайды. Египет қазақстандықтар жиі келетін жерлердің бірі. Танымал туристік бағыттар тізімінде Мысыр елі үшінші орында тұр. Жылына мұнда 150 мыңға жуық қазақстандық саяхаттайды. Араб республикасы ынтымақтастықты дамытып, қос бағыттағы туристер ағынын арттыруға ниетті. Ол үшін Египет елшілігі Қазақстанмен арада 14 күндік визасыз режим енгізуді ұсынды. Қазіргі уақытта Қазақстан мен Мысыр арасында ұшақ аптасына 21 рет ұшады. Егер визасыз режим енгізілсе, туристік бағытта тың серпін болмақ. Ғазиза Мұхамеджанова, Артур Горшников, Хабар 24, Египет, Каир. Ақпараттар легі осындай, сау-саламатта болыңыздар.